Десе де бүгіннен бастап карантин жеңілдетілгенімен толық алынып тасталған жоқ. Денсаулық сақтау министрлігі келесі кезеңдердің қашан болатынын айта алмады. Өйткені қалыпты өмірге оралу сақтық шараларына байланысты. Бірақ жұрт сақтанып жүруге әлі селқос қарап отыр. Талапты бұзған 120 заңды тұлға 62 миллион теңге айыппұл төлеген. Маска тақпағандарға да шетінен жаза беріліп жатыр. Елдегі эпидахуал оңалып келеді. Бұған екі аптаның статистикасы дәлел. Жұқтыру өсімі тоқтады, өлім жетімде азайып жатыр. Бірақ бұл цифрлар қайтадан кері өзгеріп кетуі мүмкін. Өйткені вирустың өрбу сценарийі халықтың өз қолында. Осы себептен де қатаң карантин жеңілдегенмен толық алынып тасталған жоқ. Жарты жыл бұрын жабылған кинотеатр, музейлер әлі де ашылмайды. Себебі жабық мекемелерде вирус жұқтыру көрсеткіші жоғары. Ал жеңілдетудің келесі кезеңі бірнеше талапқа байланысты болады. Нақты көрсеткіштер бар, оның ішінде жаңағы ар деген көрсеткіш қазір 0,72 болып тұр, және провизорлық орталықтардың төсек орнының саны, және күнделікті ковидпен шалдыққан азаматтардың немесе науқастардың санына байланысты. Халықаралық деңгейде өзінің бір көрсеткіштері болады саны. Біз одан түстік. Карантин талабын сақтамағандар жазаланып та жатыр. Қоғамдық орындар мен көшеде маска тақпаған 2800-ге жуық адам айыппұл арқалап үлгерген. Ал коронавируспен ауырып жатқан науқастардың 509-ның жағдайы әлі де ауыр. 72 адам жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Сонымен бірге денсаулық сақтау министрлігі ковид пен вирусты пневмонияны бірге есептемей отыр. Қоспаймыз да дейді. Оларды бөлік-бөлік көрсетеміз. Неге десең, бұл жаңағы халықаралық денсаулық ұйымының шарты. Бұл шартты біз бұзуға ешқандай мүмкіндігіміз жоқ. Індетке қарсы вакцина шыққан күннің өзінде барлық адамға тегін жасалмайды. Жүрек қан тамыр аурулары, қант диабеті сынды созылмалы ауруы барлар ғана қамтылады. Яғни халықтың 10%. Ал осы қатерлі індетпен күресіп жатқан дәрігерлердің жалақыларына ай сайын қосымша үстемақы төленіп жатыр. Қолдауға 78 мыңнан астам маман ие болды. Тағы жұмыс барысында вирус жұқтырған 598 қызметкер 2 миллион теңгеден өтемақы алды. Асима Нұрбайқызы, Асылбек Құспанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.